22 тамыз 2021 жыл. Арыс елді мекенінде тұрмыз. Мына екі көлік тұр. Тоқташ, брат, тоқташ. Қауіпсіздік белгісін тақпайсыздар ма? Қашан қазір тамақ? Қашан тұрасың? Мына жерге тоқтатыңызшы, мына жерге. Қызметтік куәлік көрсетіңізші. Мына жерге тоқтасаңызшы. Мына қауіпсіздік белгісін тақпады. Мынау да тақпай бара жатыр. Түсірдің ба? Ассалаумағалейкум. Қалайсыз қызметкерлер? Амансыздар ма? Отбасыларыңыз, жұмыстарыңыз қалай? Түссеңші енді шеше салыңыз енді. Іліп тастадыңыз оны? Іліп тастадыңыз, түсе алмай жатыр деймін, досыңыз. Құттап тастадыңыздар. Көлік сіздікі ма? Сізге бекітілген ма? Осы жерде қызмет атқарасыз ба? Қызметтік куәлігіңіз? Біз іштейік қазақстан. Апшыңыз. Менің есім Асхат Балқыбаев болады. Белсенді. Қазақстан. Қызметтік куәлік. Сіздің қызметтік куәлігіңіз. Сіз не жұмыс орнына тастап кеттіңіз ба? Жоқ, білмейді ғой. Сіз не үшін түсіріп отырсыз біз аға түсінбедім. А? Түсінбедім. Мен ба? Түсіруге болмай ма? Болады ғой өзіңізге. Бірақ не үшін? Қалай? Себеп. Не үшін деген не? YouTube-қа саламыз сіздердің заңсыз әрекеттеріңізді. Белгісіз басқардыңыз. Мен басқарған жоқпын. Жақсы, сіз қызметтік куәлігіңізді көрсетсеңізші. Жедел өкіл қалуға жамбылады. Қалыбай Жанболат 2024 жедел өкілі болды. Жанболат мырза. Мына көлік құралын басқаруға бола ма? Иә. Сіздерге. Жол жүрісі қағидасын білесіз ғой? Кім болып қызмет атқарасыз мамандығыңыз, лауазымыңыз? Анықтаушы, иә? Қараңыз. Мынаны жол жүрісі қағидасы бойынша басқаруға тыйым салады сіздерге. Алдыңғы жел қағар жарық. Көрініп тұр ма? Және қауіпсіздік белдігінсіз басқаруға тыйым салады жол жүрісі қағидасы бойынша. Қаз. Түсіндіңіз ма? Айта бер. Өшір. Ассалаумағалейкум, көке. Қызмет атқарасыз ба осы жерде? Қызмет атқарасыз ба деймін? Иә. Менің есімім Асхат болады, Қазақстан елінің белсендісі. Асхат Балқыбаев. Аско деген YouTube каналының авторымын. Бүгін демалыс қой деймін. Сәтті өтсін демалыстарыңыз. Мына кісілер қауіпсіздік белдігінсіз басқарып бара жатырғанын түсіргенмін ғой видеоға. Сөйтіп қауіпсіздік белдігін тағып басқарыңыздар деп ескертіп жатқан жайым бар. Аты жөніңізді білсек бола ма? Енді не алдыңыз бұл жігіт? Жоқ, аты жөніңізді білсек бола ма? Абай болады. А? Абай. Абай мырза, ассалаумағалейкум. Есімім Асхат болады. Болды Абайға. Рахмет, Алла разы болсын. Жоқ, просто бұларға айтып жатырмын да, мына көлік құралын басқаруға тыйым салады. Лобовой жарық. Ремонтқа берсек кім? Иә, сіз ремонттатып алыңыздар. Кім дедің атың? Алтынбек. Алтынбек. Жақсы, сау болыңыз. Қызметтік куәлігіңізді алып алсаңызшы. Болды. Жеке кабинетіңізден. Алып алыңыз, болды. Е, Абеке, Алтын. Тағы бір ременсіз жүрсің ғой. Ремен тағы алған, брат. Е, лобовой не істейміз, лобовой? А? Точно ма? Оған не ма, хаттама толтыртпаймыз ба? Енді ременің емес, хотя бы лобовойыңа толтырып берсек. Шақырайық ба ДПС? Болды, мына жерге қояйық алдына ғой. Мырза болып тұр ғой. Енді анаға Алтынбек деген инспектор. Өзінің қызметтік куәлігін сол күйі кабинетінде ұмытып кеткен, алып шықпады, таныстырмады. Бағанағы көлігін устроить етуге кетіп бара жатырмыз, ауырып жатырмыз деп. Сол кетті. Жалынып кетті, иә, екеуі де тағып алып, бұлар уже тақты ғой енді. Жалынып кетті біз, неғымаймыз деп. Хаттама толтырайық деген едік, толтырмашы деп жалынып кетті. Танып қойыңыздар түрлерін.